Қадірменді даналы оқырмандарым. Егер де менің жұмысым ұнаса, 5 досыңызға осы видеоны жіберіңіз. Және соңына дейін тыңдаңыз. Менің жұмысым қазақша контенттегі даналы адамдардың даналы сөздерін сізге жеткізу ғана. Әуелі дана болуға тырыс. Ал ғалым болу қолың босаған кезінде. Бақытты қуып әлекке түспе. Ол барлық уақытта өзіңмен бірге. Күшті шарап көп шуге жарамайды. Дөрекі мінез келелі кеңеске жарамайды. Жындыға қылыш ұстатқандай қандай қауіпті болса, арамзаға билік беру сондай қауіпті. Бастау барлығының жартысы. Әр сан өзіндік ерекшелікке ие. Өмір ойын сияқты. Біреулер оған жарысуға, басқалар саудаласуға, ал ең бақыттылары көруге келеді. Азап көргенше ақиқаттың досы бол, бірақ төзуге болмайтын жағдайға дейін оның қорғаушысы болма. Өткен күндегі барыстеріңді таразыламай ұйқыға жатпа. Білім ақылды алмастыра алмайды. Жағымды нәрсені пайдалының құнымен сатып алма. Таңертең оянғанда өзіңе «Мен не істеуім керек» деген, ал жатарда «Мен не істедім» деген сұрақ қой. Жақсы заңың болғанша, жақсы әдет ғұрпың болсын. Бақыт деген екеудің сыбағасы. Әзіл тұз секілді, оны мөлшермен салу керек. Алтын жалатқан қару сияқты, мақтаншақтардың да іші тысына сәйкес келмейді. Парасатты қамқоршы ретінде тек ақылға ғана өз өміріңді сеніп тапсыр. Ең алдымен өз қадіріңді жоғалтпа. Сен туралы не ойласа да, сен әділетті деп санайтын ісіңді жасай бер.